Астана қаласындағы аэроұтқыр әскерлері қатарында борышын өтеп жүрген қостанайлық сарбаздар бүгін туысқандарымен қауышты. Жоспарланбаған кездесуге олардың ата-аналары келіп, атазаң мерекесімен құттықтады. Шараны Нұр Отан партиясының қостанайлық бөлімі жас сарбаздарға қолдау көрсету мақсатында ұйымдастырған. Әскери қызметінде қалай өткізіп жүрсің акциясының арқасында 30-дан астам ата-ана сарбаз ұлдарының өмірін өз көздерімен көрді. Алғаш рет мұндай акция осы әскери бөлімде 2008 жылы өткізілген болатын. Содан бері әскер ішіндегі ахуал едәуір жақсарған десе де партия өкілдері. Қостанайлық нұротандықтар еліміздің әр түкпірінде әскери қызметте жүрген жерлестерінің барлығымен кездесу өткізуге бел буып отыр. Шара барысында партия өкілдері жуырда туған күндер болған сарбаздарды құттықтап, ең үздік саналатын бөлімшелерге сыйлықтар табыстады. Ал сарбаздар алғыс ретінде лаңкестермен күресу және соғыс жағдайында ұрыс жүргізу жаттығу үлгілерін көрсетті. Қуанышым өлтіптер өзімнің кеудеме сиятын емес, таласқа түспей жанмен ту. Маған керегі жан емес, көк тудың желбіреген деп, сонда яқы осы балдарымның сол антын орындап, ауылға аманесен қауышуына, өздеріңе де әтілегім бүгінгі қабыл босын, отан берік босын, ту жоғары босын, айналайын әумейін.